Енді мынау өткен жылды жарып салуға, жаңа жылды қарсы алуға құттықтау сөз бен сөзді Наурыз ауданы ардагерлер ұйымының төрағасы Каркенов Мәдениет Тастанбекұлына береміз. Осыдан 5 жыл бұрын біздің аудан өмірге келді. Ауданда жетіспеген дүние баршылық еді. Суы да жоқ, жарығы да жөндемес, көшелеріне шам басқан. Сол кезде қиналған халыққа қаланың жаңағы жақсы қасиеттерін қалай қалдыққа де алғаш осы бір ұйым құрып халықтың көңілін көтеру үшін, халықтың жағдайын жақсарту үшін мемлекеттік ұйымдар қанша қызмет етсе, сонда қанат бастаған, мұрзамы бастаған өрін жиналып, біз қаланың бірде-бір ауданынан кем емеспіз. Біздің азаматтығымыз бар, нұр ақылымыз бар, жылы жүрегіміз бар, қайратымыз бар, деген екен. Міне содан бері 3 жыл болды. 3 жылдың ішінде сендер осы ұжым қаланың көптеген мықты аудандарын артқа тастап, өз салаларында халыққа қызмет етуді әлдеқайда жоғары бағалап, елдің алдында келесіңдер. Қай жерде, қай уақытта біздің мына өздеріңнің әртісі емессіңдер, бәріңнің өнер жолында емессіңдер, бірақ түріктерің бар, қуаттарың бар, адамгершіліктерің бар, соның бәрін жинақтап жалғастырып жатырсыңдар. Жаңа жылдың алдында баста ұжымдар осындай әлі бастаған жоқ. Әлі кейбірдағы өзгелердің ұсынысымен біз де жақсысыңызды жинақтап қорытындылайтын уақытта келіп қалды. Міне 3 жыл болды. 3 жылдың ішінде талай жерде өнерімізді көрсеттік, халықпен кездестік, талай жерге бардық. Әлі де барамыз, әлі де жаңағы жақсылығымыз бұлақтан шыққан жақсы су сияқты, таза су сияқты елге жақсылығымызды шаша береміз деген екен. Бүгін кеше әкімге кіріп осындай осындай дегенде ол кісінің айтқаны, ай осы бір үлкен алда дүние тұр екен, мынау Абайдың 175 жылдығына арнап дайындалыңдаршы, оған дейін Абай елінде бар қайтайын, дайындалыңдаршы, Алтын Орданың 750 жылдығы болады, сол елге бар қайтайын. Әл-Фарабидің 1150 жылдығы болады, соған барып қайтайық деп әкімнің ұсынысы дегенді бүгін естіп едім. Міне сендердің еңбектеріңнің жаңғаны елдің сендерді құрметтегені деп есептеймін. Аудан жаман емес, барлық теңіз саладан біздің аудан 1-орында келе жатыр. Соларға үлес болса, халыққа еңбек еткендердің жаңағы мадақтап құрметтеу, ол сендердің ісің, ол мына ақсақалдар қауымының ісі, елдің ісі. Сол себептен соларға рахмет айтар отыра, сендердің аттарынан сөз жоқ, біздің аудан әлі де көркейе береді, әлі де
жоғары атақ алып ретті ойлаймын. Жаңа жылдарың құтты болсын, береке болсын, сыйластық болсын, құрмет болсын. Бәрінен де сыйластық болсын. Осы дүние жалғаса берсін. Алдың күні ғой деймін, бір үлкен оқиға болды. Біз біраз адамдар қалаға барып, Абай атындағы академиялық оперный театрда біраз адамдар Абай операсын тыңдадық. Ғажап дүние, Абайды көрдік. Кешегі біздің тарихымызды көрдік, кешегі халқымызды көрдік. Сонау Жұбанов, Ахмеди, басқалар бастаған музыканы қазақтың жаңағы кім екендігін көрсететін, сонау 36 жылы, 56 жылы жаңағы болған біздің халықтың Москвадағы көрсеткен спектаклін, былайша айтқанда операсын соны қайталадық. Бір емес, үш поколение сол жерде әртістер өнер көрсетті. Тірісігі ме? Бірақ өмірден өткендерін, анау Жандарбек сияқты, басқалар сияқты, жаңағы солардың суретін көрсетті. Ғажап дүниені көргеннен кейін өзім осындай жасқа келсем де, талай рет көрсем де, тәпке алдымдай бір рет жаңағы өзімді сезінген, қазақ ретінде сезінген бірінші рет шығар. Сол себептен де сол жаңағы спектакльдің ішінде жүрген біздің қанатымыз қандай жақсы рөлді орындап, анау сахнада бір ғажап дүниені көрсетіп жатты. Өте жеңіл, өте әдемі. Міне, соған көп рахметімізді айтамыз. Айналайын, осы жақсы қасиетін бүгін кішкене сәл шаршағанын көрдім. Ана жерде дүниенің барлығы осы бастаған. Абайдан кейінгі рөлдің ең мықтысын көрсеткен осы біздің қанатымыз. Денсаулығың жақсы болсын. Осы дүниеде бір кеңістік болып қалды. Сол кеңістікті орнына келтірейік деп. Қызымызда отырған жәнеге барғанда айтып едім, әй, өле ала салыңсын деп. Жаны мынау жағдай тіршілік алаңдайлық. Әлі жерде біткеннен кейін қанша шетелден келген. Мен орыстар деп ойладым. Жеке орыстар да бар екен. Орыстың қыздары мен азаматтары. Біздің Абайды көріп. Біздің елді көріп. Міне қандай ұлы халықты ел соның елінде, соның төрінде отырмыз деп қол сұққандар қазақ соның ішінде. Мен басқалары ерекше жаңағы сезіндік. Сонда бір тіршілік гүл апарғанда бізден ешкім гүл апарған жоқ. Соны кешірім сұрай отыр. Сол гүлді бүгін алып кеп берген отыр. Ал енді сендерден сұрайтыным, қалмаңдар сахнада біраз сахнада кездесулер болады. Барыңдар, көріңдер, кім екендеріңді сезінесіңдер. Сонымен бірге анау жаңалықтың қарсаңында біраз жаңағы біздің ұсынысымызбен өздеріңнің талаптарымен бір екі адамға мақтау грамотамыз бар. Тағы алтын жәңгір қызметтеріміз бар, белгілеріміз бар. Соны беруге рұқсат етіңіздер. Бірінші ол Асылова Күлсім апай. Берушілеріміз, Гүлсім Ақшар оқырғының
Төрайымы, соңғы бір азды уақыттың ішінде сонда көп жұмыс істедім, соның ерекше тәуелді құрметті азамат деген ардагер сізді беріп отырды. Құтты болсын, аман болсын. Ерекше абатқа тапсырайық деп отырмыз. Әлекен. Мынау әдемі құрметті пиялы отбасының ыстығы болды жеңіп. Енді бүгін ол кісі Әлекен 80-ге толып отыр. 80-ім құтты болсын. 90 аяғында қалсын, 100-ге аман әсен, жетуге осы етік атынан, өзіңе үлкен құрмет пенен осы тіршілікті бәрінің бағылына
Үлкен үлкен қасиетті істерінің барлығы жалғаса берсін деп ойлаймын. Енді біреу біледі, біреу білмейді. Енді әлекеңнің осыдан білмейін, бәленше жыл бұрын авариядан келін екеуі өмірден өткен болатын. Соны барлық балаларым, әлекем мен күлекем баба қазір бірсыпырасы, яңа бөлек үй, жақсы адамдар, силасынды ел қатарлы өмір сүріп жатыр. Соның барлығына жаңағы шын жүректен еңбек еткен өзіңсің, сенің денсаулығың жақсы болсын, әр уақытта осындай жақсы қасиет бойыңнан әр уақытта көріне бер. Рахмет. Енді значокты кейін беремін, бірден бір үйге екі значок беруге болмайды. Сонымен бірге біздің арай қорының 14 адамын осындай мадақтамаға лайықты деп Мырзагүл Садыковна мен Қанат аға ұсынды 14 адамды. Шакирова Гүлзайып Шубиханқызы. Әбділ Омарович, Омаров Әбділ Омарович, келіңіз. Әділ Мұрза, анау жауының арысында, ана жауының бір әдемі кезінде елін төптін жинап, алтықтардың бәрлігін жинап, өзінің той жасап берді. Сонда әлекеңнің кім екендігін біз сезіндік, жолдасты көп екен, туыстығы қарсылық екен. Үлкен халықтың, Қазақстанның азаматы біздің ауданда осындай қызмет күзетіміз. Денсаулық тілеймін. Аман бол, әр уақытта елдің алдында жүруге Алла саған денсаулық берсін. Рахмет. Рахмет. Барлықтарыңызды келетін жаңа жыл құтты болсын. Жеңгеріңіз сау болып осындай әр уақытта жап жас болып жүріңдер. Мына көзіңіздер бүгін қандай жассыздар. Бәрің сеніңнен қыз бен жігіттер болсыздар. Осындай өміріңіз ұзақ болсын. Денсаулық жақсы болсын. Праздникам, ребята. Рахмет, бірге болсын. Ғалия Мұхитқызы, солистка хоры ветераны арай. Отырыңыз. Ғалия Байдер. Мынандай жылдың басын жаңа жылды атап өтіп жатырмыз. Үш жыл болды біздің айғайласып, бұйғайласып, әйтеуір коллектив болып жақсы жүргенімізге. Әрине барлығымызға біздің ардагердің заслуженный деятельдерінің арқасында, Мырзагүлдің арқасында, одан кейін қанатымыз келді, қанаттың арқасында күліп ойнап, барымызды бөліп ішіп, әдемізді бөліп айтып жүріп жатырмыз. Сіздерге көп рахмет, жаңа жыл құтты болсын. Сіздерге особенно рахмет, сау болыңыз. Енді Ғали апай, рахметіңізді өлең айтып беретін шығарсыз? Айтамын. Жұмашева Күләш Қамерденқызы. Күләш апай. Әлі кетке көп көп рахмет, сізге көп көп рахмет.
Сәуле саған. Рахмет. Өздеріңіз білесіздер, комитеттің ордасында жүргеннен кейін менің басыма түскен ауыр жағдай. Көбірек жұмыс істей алмай қалдым, дегенмен уақыт өзіміз өз ортамызға қосылып істесем деген ниет бар. Сондан көп-көп рахмет айтамын. Көп-көп рахмет. Өте бұл кісі бір ерекше адам. Мына күлекенді мына Қапайлауына қарағайлыққа келгенін бастап білемін. Сонау 70-ші жылдардан бастап. Қазір нелері бар, көлгері бар. Енді өмір дегеннің өзі қиын дүние. Жолдасыңнан ертерек айырылып қалсаң да, ана бала шағаны немересі өрілерде бас болып, бүгінгі дейін солардың жаңар тіршілігіне үлес қосып келе жатсын, сол жерде сенің денсаулығын әр уақытта жақсы болсын. Рахмет, жаңар жылымды. Айтбаева Рахиля Қасымқызы. Өркенді көріп отсындар, қандай әдемі қазірдің өзінде. Ауыстан 10 жыл бұрын, 20 жыл бұрын, 30 жыл бұрын, ана жігіттердің бәрінің де жақсы көріп көз түсетін әдемі менің қарындасымыздың бірі сол әдемілік қазірде де орында тұр. Елге жақсы қасиетті өнерді көрсетуге ол кісі еш уақытта шаршамайды. Сол дүние жалғаса берсін. Рахмет. Рахмет сіздерге. Осы атап өткендеріңіз үшін, еңбегімізді бағалағандарыңыз үшін. Енді осы жаңа жылда барлықтарыңызды құттықтаймын және әр дәріптеріңізге денсаулық және ұзақ өмір. Рахмет. Чемирова Ризвангүл Мұхамедқызы. Ректорды мен сонау 70 жылдан бастап білемін. Осы жерге жұмыс ауысқанда бұл жақсы әпедемі, қазірде де жақсы тапқырдың қызметкері еді. Міне сол кезде қандай халыққа қызмет етсе, соның барлығы бүгінгі күні жалғасып келе жатыр. Әртісі емес, елдің алдында өлең айтқан емес, бүгін мына қанатпенен өздерінің арқасында қазір жақсы өнері ар жағында терең сезінген жүрегі бар екен, соның барлығы қалып үшін қызмет жасап жатыр. Айналайын көп рахмет, қызмет жалғаса берсін. Рахмет, рахмет. Осы жаңа келгенде қана жолымыз құтты болсын, бәрімізге денсаулық. Осындай көлік ойнап жүре берейік. Сізге де рахмет. Раисова Гүлбаршын Садыбекқызы. Жеті сыпырғыштың дейсін көрге етті жады ғой. Сол кезде мен ауызыма табақ шығанданда, мұнан сол кезде көрігенімді қайта әрем жұттым ғой арайында. Міне адам қалай әрі образға беріле алады. Әртіс емес мұна қанат сияқты. Бірақ осындай жақсы өнері әр уақытта көрінді. Сол дүние елге жалғаса берсін. Рахмет. Берген үлкен үлкен ауылы осы жаңалдар келе жатқан жоқ. Дәл жаңасында не ойлаған өмірлеріңіз дәл осында ойлаңыздар. Құрбай
келдіңіздер. Нұрпейісова Жұмагүл Мұхамедиярқызы. Мамунтова Бекбала Сейдбекқызы. Елім бар, өздерім бар,
еңбек етіп жатырсын. Саған тілейтіміз денсаулық, отбасыңа жақсылық, елдің барлығына тілейтіміз, жақсы өмір сүруге Алла өзі бәрімізге денсаулық берсін, береке берсін. Рахмет, кәмелерлеріңіз.